Хакім абай, адам баласы адам баласынан ақыл, ғылым, ар, мінез деген нәрселермен озады депті. Қасиеті қалың елге қазық, өсиеті қауым елге азық болған қазақта бұрын солай еді. Ал бүгін арзан атақ пен ақшаны алдыға қойып, сонымен сынасып жүрген желөкпелер көп. Біразын көрдіңіздер. Енді Құнанбайдың ұлының сөзіне жүгініп ғылымның ахуалын айтпаққа атшалдырайық. Өйткені кандидат, доктор, профессор деген дәрежелерді алу үшін де ақылдан бұрын араға ақша салатын адамдар көп дегенді ұзын құлақтан естідік. Хош, мынаны қараңыз. ЮНЕСКО-ның есебіне жүгінсек, әлемде 5,5 миллион ғалым бар екен. Жаһан жұртын жақсылыққа бастайтын жаңалық ашады деген сеніммен олардың әрқайсына жылына 150 мың 300 доллар беріледі. Бұл сома бір өңірде аз, бір өңірде көп енді, ол заңдылық. Аталған 5,5 миллион ғалым қай жерде қоныстанған десеңіз. Азияда 2 миллионнан астамы, Еуропада 1,8 миллионы, Солтүстік Америкада 1,4 миллионы, Оңтүстік Америкада 138 400-ы, ал Африкада 61 мың ғалым өмір сүреді. Тыңнан түрен салып, адамзаттың ертеңін бүгіннен де берекелету үшін таң атысы, кеш батысы тынбайдымыз. Бірақ 3 жыл бұрын ғалым деген атқа дақ түсті деп дабыл қақты білетіндер. Олар қазір жер бетінде 6 миллионға жуық шын ғалым және сонша өтірік ғалым бар деді. Мәселен, парапсихология, уфология, нумерологиямен айналысатын адамдар ғалым емес, ал аталған бағыттар мүлдем ғылымға жатпайды деп реп салды. Ол олма, шын оқымыстылардың ортасына от тастап жүргендерге алтын шалқан премиясын беруді ұсынды. Міне, бұл сыйлық жылдың ең дарынсыз өнерпазына және оның туындысына табысталады. Алғашқы жеңімпазы Трейси Эмин болды. Ол «Менің төсегім» деген инсталляция жасаған. Енді мен сіздерге көрсетіп берейін қазір. Ең дарынсыз деген сыйлық алған мінекі мына инсталляция екен. Ең бірінші оп сұрқы міне. Пиясында көкөністі тот басқа мынадай шегеге қадап жариялай салған ғой. Бітті. Ұятай. Осы текте шығармаларға 1999 жылдан бері табысталатын премияны енді өзгенің ғылыми еңбектеріне жиендік жасағандар мен атақты сатып алғандарға беру керек деген бастама көтерілді. Орында, өйткені бүгін біреу жалған жаңалық ашады, екіншісі ерініп өзгенің еңбегін көшіріп басады, үшіншісі одан да асады. Басымын шашырап бітпей тұрғанда мен ойлайтыным, арқырап тұрған сәтте бір театр ашып алмадық па? Театр. Театр ашып алайық. Тапқан табысты бесеуімізге бөліп отырамыз. Өнердің арқасында ақша тапсаң не сайып? Сенде шамалы ойлаңдар. Қиында болып кетеді театр. Бірінші дүкен ашып алайық, сосын көреміз. Сен қазір дүкен ашқаннан театр ашқан оңай болған. Оңай. Аша берейік та нең кетеді. Іш жүрмей қалып атса қалар. Кімнен қалмай жатқан театр, ол жауап тауып қоярмыз. Әрі кетсе әлеуметтік жерде ресми парақшамыз қалар. Зілі бар әзілі. Расында бізде де әрінені ашып, абыройды шашып жүргендер көбейді қазір. 2017 жылдың 22 қарашасында парламент мәжілісінің депутаты Гүлжан Қарақұсова. Бізде ғылым докторы өте көп, бірақ олар дипломдық жұмыстың деңгейіндегі сұрақтарға жауап бере алмайды деп сөгіп салды. Сол-ақ екен, елдегі ғылыми институттар бірден депутат ханымды бас салды. Әрі тартта бері тарт болған тақырып тез тынши қоймады. Ғылыми зерттеулер орталығы қазақстандық ғалымдардың мақаласын жариялаған халықаралық басылымдарға қоқыс деп айдар тақты. Яки біз сенген отандық оқымыстылар шетелдік журналдарға мақаласын жариялау үшін орта есеппен 1500 ақш долларын төлейтінін білдік. Ол олма, сарапшылар 2017 жылы қазақстандық ғалымдар Скопустағы индекстелген жалған басылымдарда кемінде 251 мақала жариялаған, олардың бәрін қоқыс деп есепке алмау керегін ескертті. Ал керек болса, отандық ғылымдағы ақша мен атақтың бәсін Азамат Бейбітұлы байыптап көрді. Көріңіздер, қызық болады. Қазақстанда 30 мыңға жуық ғылым докторы мен кандидаты бар, бірақ соның 8 мыңға жетер жетпесі ғана ғылымның ғаламатын іздеп жүр. Ғылым жолынан ғайып болған ғалымдарға айып жоқ, өйткені біздегі ілімнің ізін шолсаң, ірге тасы іліктен бастала. Магистрлыққа таңдаған кезде, докторанттарды таңдаған кезде, белгілден кейде бұл жерде тамыр таныстыққа, сыбайластық деген ол жүріп отырады. Әртүрлі пара алу деген мәселелер бар, оны жасырудың қажеті жоқ. Шын ғылымға ниетті, шын қабілетті адамдар бұл жерде
таңдалып алынуы өте сирек. Шын мәнде өзін қатты мойындатқан сондай жастар болатын болса, олар қазір көмесі шеделге барып, өзінің бағын сынап жатыр. Шет аспаяқ шеттетіліп жатқандар көп. Ғылыми жаңалығың мақаласыз, мардымсыз. Мысалғы, PhD ғылыми дәрежесін алу үшін кандидат өзінің жұмысы жайлы 7 журналға мақаласын басуы тиіс. Оның бесеуі қазақстандық, екеуі шетелдік, әрі рейтингі жоғары басылым болуы шарт. Егер барлық жұмыстың барлық сапасы бойынша, жазылу бойынша барлық жағынан параметрлер келіп тұрса да, осы шетелдік мақала болмаса, ол жұмыс бағалауға, қорғауға қабылданбайды. Ал мақаланы жариялау қабілетің емес, қалтаңа қарайтыныз. Мұны әлемдік жұртқыш журнал, қоқыс басылым дейтін ұғымдарды ұққандар білет. Сол себепті білімі бар, бақыры жоқтардың атақ түгілі ғылымға шатағы да болмай тұр көбіне. Салдарынан ғылымда теңгелілерге теңгелер адамас. Менде де біраз марапат бар, тау ой алам. Жұрттың бәрі қаншаға сатып алды деп айтамын деп. Мен оның маңдай терімен алғам. Мен бір жерден оқығам, қазір бір Пәленбай ғылымының академигі дейді екен. Я халхарал академия здесь. Сид Кимбрюден с Росом, мысал Женева да, был он со Сюрих сяхта Европа Нортал Калларнан Брюдер Бруктар фирма Шадыкенда. Сид вос без всякого да анкау халтерда чахрадыкен. Их бесным доллар берсен, мне печат мюрм басып, не об я пелем бы, мәселен, халхарал география академиясы. Академия, я каласан математика. Қалауын тапсаң қаржанат дейтін едік, қазір қалауын тапқан ғалым болады. Сосын бүгінде жарыққа шығып жатқан ғылыми жаңалықтардың егізі көп. Плагиат деген бір ұят шықпаған ұядан талай ғалым түліп жатыр. Ресейде антиплагиат деген сайт бар. Сол секілді Қазақстанында өзінде қазақтың әр бір әрпін тексере оқи алатын, сондай бір бағдарлама жасау қиын емес ау деп ойлаймын. Әйтпесе шынында да ұят біреулерді көрдім, мен біреуді танимын. Педагогиканың бірнеше саласынан докторлық қорғап тұрсам, біреуінен кандидат, бір математиканың кандидаты болса, көркем сурет академиясының академигі деген атақтары бар. Енді талантты адамдардың жан жақты талант болатын білеміз, бірақ дәл сондай деңгейде талант Сондай тым талантты тұлғалар кеуде керу үшін кеуделерін темір тесекке толтыруға құмар. Бүгінде пысықтар төсектен тұрмай-ақ төсбелгі алып жатыр. Темірде емес ғылымды кеміріп жүргендердің пікірі бол. Қош, Шымкентте ұстаз жол деген қоғамдық қор бар. Басқасын қайдам даңқтың жолын іздесеңіз, осында келіңіз. Мынау еңбек даңқ төсбелгісі, иә? Еңбек даңқ төсбелгісін алу үшін ережесі мынандай, иә? Бірінші, мекеме орнынан ұсыныс хат. Екінші мекемеден мінездеме, үшінші жеке куәлік көшірмесі, және еңбек өтілі 10 жыл. Не, төлем өтімі керек сөзіне. Қоғамдық қор қылудан аулақ, бәрі заңды жасалады, тіпті 70 жылға лицензиялар да бар екен. Тек орден, төсбелгілердің құны адамның санасынан бөлек металдың сапасына қарай өлшенеді. Бұл жерде кеткен расходтар бар, металға бар, латон бар, мет бар. Бұның өзі медалдың түрі көп. Жұрттар Қытайға барып істейді екен, самопал дейді да. Бұл Ресейден, Өскеменнен келген материал. Бұл өте өзгеше де. Біз енді логот ретінде беріп жатырмыз. 30-40% скидкамен. Мысалы, мына қазір мына төсбелгілеріміз бізде калькуляция бойынша бағаланады. Металға қарайды. Қысқасы, бүгінде атағы дардай төсбелгіні тағудан гөрі алтыны тардай сырғаны тағу қиын. Түрлі дәреже мен марапатқа жетудің жолы жүйеленбейінше даңқ құмарлар не осылайша безендірілген шыршадай болып кететін сияқты. Алтын адамдар тарихта болғанымен темір адамдар арамызда бар. Көпке топырақ шашқанымыз емес, ғылымға ғұмырын арнап, ғалымның қатын өлтірмеу үшін өлермен болып жүргендер де бар. Ғылымға шын берілген, оған адал, ғылым үшін өмір бақи тер төгіп келе жатқан, сол салаға шын берілген адал жандар ғалымдар арасында бар. Өкінішке қарай олар өте аз. Оның сыртында жаңа көптің алдында, ол жаңа ғылымға еніп кеткен тобырдың алдында олар дәрменсіз. Ең өкінішті дер осы болады. Жалпы ғылыми жаңалықтарды коммерцияландыру, яғни ақшаға айналдыру керек. Бұл ұлт жоспарына 2016 жылы енген бастама еді. Тіпті арнайы заң қабылданып миллиардтаған теңгеге грант бөлінді, бірақ әлде ғылыми жұмыспен айналысып жүрген ғалымдардан көрі атақты құрар қалап жүргендері өте көп. Қорыта айтсақ, ақылмен емес, ақымен алған атақ арыңа дақ. Бұл атаққа тарихта талай талантты ақын ғалымдарымыз көз тірісінде көз салмай-ақ кетті емес пе? Ал Қадыр Мырзалиша айтсақ, даңқ
классиктің кесірі. Азамат Бейбітұлы, Мақсат Тәстенбек, мәселе.